Армысыздар, құрметті көрермен, арнамыздың тікелей эфирінде футбол, әйелдер футболы және Ақтөбе мен 15 арасындағы кездесу. Иә, көптен күткен әйелдер футболы басталды және бүгінде бірқатар ойындар өткендігін айта кетейік. Сонымен дәл қазір Ақтөбе 15 қыздарының тартысты матчы бірінші кезекте жақсы нәтиже көрсетіп келеді. Қазір айбалаңына пас, қақпаға соққы жасауға болады және соққы жасалынды. Керемет соққы. Қақпашы Айтач Файзуллаева қайтарды. Бейне қайталау, мінекей 13-ші нөмірде Анастасия. О, қазір бірінші минуттан бастап есеп ашып кетуге дайын тұр және өте қауіпті жағдай болды. Қазір доптың жанында Анастасия Власова қалып кетті және Власова есеп ашып кетуі мүмкін еді. 9-ші мамырда әйелдер кубогының аясында Ақтөбе 15 арасындағы матчта 5-0 есебі тіркелді. Литвиненко хеттрик авторы атанды. Қазір қақпаға соққы жасайтын мүмкіндік бар және Нұрмиева дубль жасаған еді. 5-ші турдағы матч болатын. Сондықтан да бұл командалар биыл әйелдер кубогының аясында кездескен. Лигасы 17-ші мамыр және 4-ші қазан күндері өтеді. Қазір ой-ой-ой! Автогол 12-ші минутта. Не деген гол? Қараңыздаршы. Әрине, 15 командасы үшін бұл өкінішті жағдай. Себебі қазір автогол тіркелді. Автогол. Енді Ақтөбе қарсыласы қыспақ қалғаны рас. Айдана Иважанованы көріп отырмыз. Ал қазір, міне гол. Бұл енді Ақтөбе қыздарының өз күшімен салған гол. Алина Литвиненконың еншісінде кетті. Есеп 2-0 болды. Құрметті көрермен, Ақтөбеде Ақтөбенің қыздары өз күштерімен енді ғана гол салды. Оның алдында 5% сияқты. Тамаша, тамаша. Қазір Бабшук доп қол көреме. Иә, үлгерді және қақпаға соққы жасады. Файзуллаеваның керемет сейві. Бабшукта тағы бір мүмкіндік бола ма екен? Тағы да соққы жасайтын мүмкіндік бар. Командасына қалдырды қақпаға соққы және Файзуллаева әдемі қайтарды. Тамаша. Мінекей әдемі шабуыл, бірақ екі жағдайда, екі қауіпті сәтті де Айтач Файзуллаева әдемі қайтарды. Керемет ойнады. Қазір шабуыл бұрыштама арқылы жалғасады. Қазір кезекті бұрыштама добын орын көтереді. Сонымен қақпаға соққы жасалынды. 26-ші минутта Ақтөбе қыздары есеп 3-0-ге жеткізді. Наталья Нұрмиева керемет ойнады. Ал бұрыштама кезінде, стандарт кезінде де ақтөбеліктер мықты ойнап жатыр. Айтач Файзуллаева шаршады. Айырылды. Бабшук топқа жете ма? Жетеді. Ар жақта Қаражанова бар. Бабшуктың бірақ өзі соққы жоқ. Қаражановаға пас. Ал Қаражанова. Әсем. Не болды? Осылайша үш мүмкіндікті мүлт жіберіп алды. Соңғысы 100 емес, 1000%-дық мүмкіндік еді ғой. Бабшук бәрін дұрыс деді. Негізі Бабшуктың өзі де. Сонымен және қазір 13-1-де көлішін тамаша пас қақпаға соққы кезекті мәрте Файзуллаева командасын құтқарып қалды. Әсем Қаражанованы пас әдем болды. Қаражанова да бірінші таймда үш мүмкіндік болған еді. Бұрыштама. Өте тамаша. Бабшук өкшесімен соққы жасады. Айтпақшы, жақында 12-ші шілде күні Алматы қаласында Қазақстан мен Румыния. Тамаша пас. Енді қақпаға соққы жасау керек. Ой-ой-ой. Ой, қақпадан биік кетті. Файзуллаева құтқарды. Осыған дейін 5 ойында 37 мәрте қауіпті соққыларды қайтарған еді Файзуллаева. Айтач Файзуллаева. Ойыншының қателігі. Айдана Иважанованың. Иважанова бүгін. Ой-ой-ой. Тағы да қауіпті шабуыл болды. Иважанова бүгін автогол жасаған еді. Мәселе Ақтөбе командасы қандай есеппен жеңе. Тағы да Қаражанова қақпаға соққы. Файзуллаева құтқарып жатыр. Нұрмиева тепті және әзірбайжандық қақпашы соңғы сәтте допқа бірінші жетті. Әйтеуір допқа талас кезінде тамаша ойнады. Керемет. Бүгін 15 сапында Айтач Файзуллаева
сөзсіз үздік ойыншы. Ақтөбеліктер тағы да белсенді. Бағанаға тиіп кері қайтты. Қолға тиді ма? Тимеді ма? Жоқ, жоқ, жоқ. Саят Суликанов қолға тиген жоқ деп жатыр. Себебі ондай допталу қиын. Алина Литвиненко кезекті мәрте қарсылас қақпасына гол соғып отыр. Есеп 4-0. 35 командасын сапында бір ойыншы жоқ. Оның үстіне өте қауіпті жағдай болды. Және байқаусызда қолмен ойнап қойды. Ірі есеп тіркеліп жатыр мына жақта. Ақтөбе голдың артынан тағы да гол салды. Елизавета Балатьянова 75-ші нөмірдегі ойыншы Елизавета. Және ардақтаған матч аяқталды. Қорытынды есеп 5-0. Ақтөбе командасы бірінші таймда 3 гол, үзілістен кейін тағы да 2 гол салды. Автоголды да көрдік, пенальтиді де көрдік. Жалпы бүгін ақтөбеліктер белсенді болды, жеңіске әбден лайық болды. Нәтижесінде ірі есеппен жеңді.